Бастақ бұратқарына жұмысын жалғастырады. Студияда Марал Байғыра, қайырлы күн. Елде тағы 2822 адамның коронавирус жұқтырғаны белгілі болды. Науқастардың дені Алматыда. Мұнда бір күнде 680 тұрғыннан ковид белгілері табылды. Ел астанасында да эпидахуал тұрақсыз. Өткен тәулікте Нұр-Султанда қауіпті кеселге 653 адам шалдықты. Алматы облысында 248, Қарағанды өңірінде 205, Ақтөбеде 161 және Шымкент қаласында 121 жағдай анықталды. Ал еліміз бойынша 644643 адам коронавирусқа қарсы екпе алған. Басым бөлігі Алматы қаласының тұрғындары. Мегаполисте екпенің алғашқы дозасын 126 мыңнан аса адам салдырған. Ал өңірлер арасында ең жоғары көрсеткіш Алматы облысына тиесілі. Мұнда 83 мыңнан асты. Шымкентте 55 мыңға жуықтады. Қарағанды және Түркістан аумағында 42 мыңнан асты. Ал елордада 54282 адам вакцина салдырды. Үндістанда өткен жылдың 90 айында анықталған коронавирустың жаңа штамы өзгелерге қарағанда қауіпті болуы мүмкін. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы осыған байланысты алаңдаушылық танытуда. Мамандардың айтуынша, қазір бұл штамның мутацияға ұшырауы да байқалып жатыр. Сонымен қатар ұйым өкілдері қауіпті вирустың Үндістаннан бөлек Азия мен Солтүстік Америкада жылдам тарап бара жатқанын ескертіп отыр. Айта кетейік, бүгінде коронавирус Үндістанның өзінде де дес бермей тұр. Өткен бір күннің ішінде 217 мыңнан астам адам ковид жұқтырып, 1185 науқас осы дерттен көз жұмды. Мұндай тәуліктік көрсеткіш бұрын соңды тіркелмеген еді. Аргентинада да жағдай мәз емес. Сонда коронавирус індетінің екінші толқыны ушығып, дәрігерлер дабыл қағып жатыр. Аймақтағы ауруханаларда бос орын жоқ. Әсіресе Буэнос-Айрес қаласындағы эпидемиологиялық ахуал күрделі. Жансақтау бөлімдерінің мамандары науқастарды дәлізге жатқызып емдеп жатыр. Статистикаға сәйкес, соңғы екі аптаның ішінде қауіпті вирус жұқтырғандардың қатары 89%-ке артқан. Осыған орай бірнеше өңірде карантиндік шектеу шаралары қатаңдатылды. Дәрігерлер тұрғындарды барынша сақтанып, шектеулерге құлақ асуға шақырып отыр. Айта кетейік, пандемия басталғалы Аргентинада 2600000-нан астам адам індет ілмегіне ілінген. Олардың шамамен 58 мыңы осы кеселден көз жұмды. Соңғы кездері дымқашандардың қатары күрт артып кетті. Қазір науқастарды қайда жатқызамыз деп бас қатырудамыз. Жағдайымыз өте қиын. Эквадор, Бразилия мен Перудегі ахуал бізге де жетейін деп тұр. Оған жеткізбеу үшін әр азамат саналық танытып, қауіпсіздік шараларын сақтау керек. Германия канцлері Ангела Меркель ковид-дертіне қарсы вакцинаның бірінші дозасын қабылдады. 66 жастағы саясаткерге AstraZeneca компаниясының препараты егілді. Бұл дәрі Германияда 60 жастан асқан тұрғындарға салынады. Естеріңізге салайық, елде екпе егу науқаны өткен жылдың соңында басталған. Бастапқыда вакцинаны созылмалы ауруы бар тұрғындар мен егде жастағы азаматтар қабылдады. Бүгінде Германиядағы вакциналау бірізге қойылып, қарқынала бастады. Жуырда бір күннің ішінде 740 мың адам егіліп, тәуліктік рекорд орнады. Жергілікті билік жазға қарай жаппай иммунизация науқан бастамақ. Әзірге дәрінің бірінші дозасын 15 миллион адам қабылдап үлгерсе, 5 миллион тұрғын екі бірдей дозаны салдырды. Бұған қарамастан аймақтағы эпидемиологиялық ахуал әзірге көңіл көншітпей тұр. Науқастардың саны тағы арта бастағандықтан үкімет жаңа шектеу шараларын енгізбек ниетте. Қазіргі жағдай өте күрделі, індеттің үшінші толқыны ушығып тұр. Бұған барлығымызда жауапкершілікпен қарауымыз керек. Науқастардың саны күн өткен сайын артып барады. Оған Роберт Кох атындағы университетінің есебі дәлел. Жансақтау бөлімдеріне түскен ауыртпашылыққа немқұрайлы қарай алмаймыз. Пандемияны жеңу үшін халықтың қозғалысына шектеу қоюымыз керек. Бұндай қадамға Франция, Ұлыбритания, Нидерланды мен Португалия елдері де барған. Сондықтан нәтижесі болатынына күмәнім жоқ. Ресей сыртқы істер министрі Сергей Лавров Вашингтонның 10 ресей елшісін елден шығару шешіміне жауап ретінде 10 ақш дипломатын еліне қайтаратынын мәлімдеді. Естеріңізге салайық, ақпанның 15-і күні Вашингтондағы 10 ресейлік елші ақштан шығарылатыны белгілі болды. Дәл сол күні ақш ресейге қарсы санкциялар салды. Тиісті жарлыққа ақ үй басшысы Джо Байденнің өзі қол қойған. Қара тізімге 16 жеке тұлға мен 16 ұйым енгізілген, арасында 6 технологиялық компания бар. Санкциялар ресей тарапы ақшта 2020 жылы өткен президент сайлауына араласты деген желеумен қабылданды.
Кубаның басқарушы коммунистік партиясының башысы 89 жастағы Рауль Кастро өз қызметінен кететін жарилады. Бұл туралы ол Гаванада өткен партия съезінде хабарлады. Осылайша Кубада 62 жылға созылған Кастро отбасының билігі аяқталмақ. Айта кетейік, Рауль Кастро Куба революциясының жетекші Фидель Кастроның інісі. Ағайындылар елді 1959 жылдан бері басқарып келеді. Кастро 2018 жылы өзінің ізбасары ретінде министрлер кеңесінің басшысы 60 жастағы Мигель Диес Канельді таңдаған еді. Жақын арада съезд оны партия көшбасшысы ретінде тағайындайды. Отандастарымның маған артқан сеніміне алғыс айтамын. Кубаны ондаған жылдар бойы мықты дайындықтан өткен адамдардың қолына сенімен тапсырып отырмын. Ауруханалар лық толған. Күн сайын ондаған адам көз жұмып жатыр. Ал дәріханаларда дәрі жоқ. Қауіпті вирусты емдейтін дәрігерлер де жетіспейді. Қарағандыда шынайы оқиғаға негізделген бірінші толқын деп аталатын кинотуындының түсірілімі басталды. Картина авторлары көрермендерге қандай ой салмақ? Мақсаты не? Әріптесім айтып берсін. Киногерлердің бұл дәстүрі картинаның сәтті шығуына септесет деген тәмсілі бар. Жаңа туындыға деген қызығушылықта жоғары болыпты. Актерлік құрам топ-тура бір ай бойы іріктелген. 90 минуттық драма барысында ел басында күн туған кезде етігімен су кешкен барлық жандар ескерілді. Сюжеттің негізгі кейіпкерлері медицина қызметкерлері, полиция өкілдері, еріктілер, студенттер. COVID-19 олардың әрқайсының өмірін өзгертті. Менің өзімнің рөлім бұл кинодағы Қайрат деген жігіт. Ол жігіт опер полномочный. Бұл карантин кезінде, өздеріңіз білесіздер, өте мемлекетті қызметкерлердің иығына үлкен күш түсті, үлкен ауыртпалық түсті. Дәрігерлермен, полиция қызметкерлері барлығының жұмыстары өте қиын болды. Өздерінің өмірдегі графиктарынан басқаша қызмет атқарды. Енді менің бұл көпшілік алдындағы міндетім деп білем. Кастингке 300-дей адам қатысты. Олардың арасынан 50 актер іріктелді. Байқауға қатысқандардың арасында індет салдарынан жақындарынан айырылғандар да болған. Олардың оқиғасы фильмде айшықты орын алады. Ал басты рөлдерді театр әртістері сомдайтын болды. Кино екі бөлімнен тұрады. Бірінші бөлімі коронавирус ен келген беті, ешкім сенбеген кезі, бұл ауру бар ма, індет жоқ па? Сонан кейін ЧП тоқтағаннан кейін халық қонаққа барады, анжаққа барады. Сонан кейін шілде мен маусым айындағы қатты ауырған кездер, сол кезде драма мен трагедияны көрсету мәселесі. Кинокартинаның негізгі бөлімі қала орталығында өрбейді. Ол үшін тіпті жолдарға блокбекеттер қойылады. Түсірілім осы жылдың 42 айында аяқталып, кейін көрерменге жол тартады деп жоспарланып отыр. Дәуренбек Бақдәулетұлы, Сайлау екіліков, Аслан Демесбаев, Қарағанды, хабар 24. Талдықорғандық оқушы Гарвард университетінің грантын жеңіп алды. Әлемдегі ең үздік жоғары оқу орындарының біріне түсу үшін Сезім Ертанатов тілдік сынақтан жоғары балл жинап, өзі туралы эссе жазған. Назарбаев зияткерлік мектебінде оқитын талапты жас болашағын компьютерлік ғылым саласымен байланыстырады. Осы бағытта үнемі ізденіс үстінде жүретін жас өспірім қазірдің өзінде сайт ашып, әртүрлі бағдарламалармен жұмыс істей алады. Қоғамдық шараларға да белсене араласады. Мәселен, осыған дейін жетімдер үйіндегі балаларға ағылшын тілінен сабақ беріпті. Тамыз айында мұхиттың арғы жағына аттанғалы отырған жас келешекте отанына оралып, тың жобаларды жүзеге асыруды мақсат етіп отыр. Болашақта әрине осы салада бітіріп шығып, магистратура оқуым деген жоспарым бар. Сол шетелде. Әрине технологиялық алып үлкен компанияларда жұмыс істеген барлық оқушылардың студенттен арманы, мақсаты жалпы өзімді сондай бір компаниялардың беделді жұмыскер ретінде елестетем. Сол жерде уақытша жұмыс істеп, тәжірибе жинап, Қазақстанға келіп, мүмкін бір стартап бастасам деген ойым бар, идеялар бар. Батыс Қазақстан облысының Ақсай қаласында вундеркинд балақа елді аузына қаратты. Небәрі 9 жастағы оқушы әлем картасын жатқа біледі екен. Оның үстіне кез келген мемлекеттің туын танып, астанасын мүдірместен айталады. Баламыздың елдерге қызығы бірінші осы доптан басталды. Кішкентайынан бірінші Қазақстанға дәлелсе осының Қазақстанды көрсететін еді.
Глобус үлгісіндегі доп расыменде Шерханның дарынын аша түскендей. Ойыншықтағы картадан ол кез келген елді тақылдап айтып берет. Жеткіншек, сылдырлаған ойыншықтардан көрі ой өрісті дамытатын құралдарға қызығатын көрінет. Оның сабақ оқуға арналған үстелінде әлем картасы жайылы отыр. Сонымен қатар өзге де географиялық сызбалар жатқанын байқадық. Шерханның қабілетін одан әрі шыңдау үшін ата-анасы тағы ерекше сыйлық тарту еткен. Қорапта 100-ден астам мемлекеттің туы бейнеленген қағаздар бар. Ал әрқайсысының артында сол елдің атауы, астанасы және тұрғылықты халқының қай тілде сөйлейтіні жазылған. Балақай аз уақыттың ішінде солардың барлығын жатта үлгеріпті. Вундеркиндтің талантына көз жеткізбек болып, сынапта көрдік. Дайынсың ба? Я. Мазамбик. Астанасы? Мапуту. Мапуту деп жазылып тұр ғой сол. Қандай тілде сөйлейді тұрғындар? Халқы. Португалша сөйлейді. Дұрыс. Эритрея. Қай тілде сөйлейді халқы? Тигриня мен араб тілінде. Картадан көрсете аласың ба? Я. Эритрея. Ата-анасы да алғашында аса мән бере қоймаған айтады. Алайда уақыт өте келе шынымен есте сақтау қабілетінің жоғары екеніне көздері жеткен. Мысалы папасы футбол қарайды, сол футболдың ана кім ойнап отырғанын бәрін, сонда елдерін кім ойнап отырғанын бәрін, сол фактарының жалауларынан біліп отыратын еді. Өзіміз таң қалып қалдық, сонда ол оказывается бүкіл елдерді біледі екен, сол астанасын біледі екен. Шерханның сабақ үлгерімі жақсы, мектепте алғырлығымен өзге балалардан ерекшеленіп тұрады дейді ұстаздары. Бірінші сыныптан бастап ол ешқандай қиындық туғызған жоқ. Сабақ үлгерімі жақсы болды, әріптерді танып келді. Басқа оқушыларға қарағанда оқу шапшаңдығы жоғары болды үнемі. Сонымен қатар Шерхан деген қоршаған ортаға өте қызығушылығы жоғары болды. Шерхан болашақта өмірін журналистика саласымен байланыстырғысы келеді екен. Ел аралап, әлем жаңалықтарынан хабардар етіп жүруді армандайды. Талантты балақайдың болашағы жарқын боларына сеніммен қарайды туыстары. Еркебұлан Самадияров, Руслан Ғазизов, Қанат Махмұтов, Батыс Қазақстан облысы, хабар 24. Қазақстан мен Аргентина теннисшілері тең түсті. Дәл қазір Аргентинаның Кордова қаласында Билли Джин Кинг кубогының плей-офф өтіп жатыр. Оның аясында қазақстандық Юлия Путинцева жергілікті Надя Подорожкамен кездесіп, айқын басымдықпен ұтты. Қорытынды есеп 2-6, 6-4, 6-0. Артынша тағы бір қазақстандық Елена Рыбакина алаң иелесіне жол берді. Осылайша жалпы есеп әзірге 1-1. Енді бүгін қос құрама арасында жекелей және жұптық кездесулер өтеді. Егер тағы да тең түсіп жатса, шешуші матч ұйымдастырылады. Жеңімпаз команда байрақты бәсекенің соңғы сынына жолдама алады. Алғашқы жарыс күннің тең нәтижемен аяқталуы біз үшін жақсы көрсеткіш. Жарыс алдында осылай жоспарлаған едік. Енді қыздардың тезірек қалыпқа келуін қадағалаймыз. Өйткені алда маңызды матчтар күтіп тұр. Ұлттық құрама намысты қолдан бермей ел абыройын асқақтатады деген үміттеміз. Хабарымыздың соңында орайына қатысты мәлімет. Алматы облысында жылымықтың әсерінен және жауын шашының күтілуіне байланысты үлкен және кіші Алматы су алаптарында 17-19 сәуір аралығында қар көшкіні қаупі сақталады. Осы ретте синоптиктер тұрғындарға қарлы беткейлерге шықпауды ескертеді. Қазгидрометтің болжамынша бүгін батыс Қазақстан облысының кей жерлерінде найзағай күтіледі. Жел екпіні секундына 20 метрге дейін жетуі мүмкін. Ал Маңғыстау облысында қою тұман түседі. Атырау және Ақтөбе облысында да тұман, күндіз кей жерлерде найзағай ойнайды. Әзірге айтарымыз осы, басты ақпаратқа арна қосылып болсын.